Вау, мына қараңыздаршы, не деген холл, мына не деген холл! Өте үлкен отбасыға арналған осындай тамаша холлымыз, бала шаға ойнап, шулап, рахаттанатын холл бөлмесі отбасылық. Ал мына жағымызда үлкен санторап, бұл жерде екі бірдей санузел, қол жуатын жер, мінекей, санузел, прачечный және бөлек, мінекей, ваннамыз. И және мына жерде осы үйдің котельный, котелі бөлек орнатылған. Жаңа саунаның котелі бөлек, үйдің котелі бөлек. Мінекей, осындай тамаша үй барша қазағыма жұғысты болсын. Және бұл жерде төрт бірдей жатын бөлме бар. Міне, бірінші мастер спальнядан бастайық. Мінекей, бұл жеке осы отбасылық мастер спальня. Бұл жерде де толық жиһаздармен жабдықталған, өзінің гардеробы бар. Мінекей, қараңыздаршы, тамаша проект. Терезелерінің бәрі прям өте үлкен, кең. Мына жерде, мінекей, душевая, санторап, мінекей, осы кең, бұл отбасылық жуынатын бөлме. Кондиционер барлық жерде орнатылған. И мына ремонттарына мән береміз. Осындай жап жарық аппақ, белоснежный үйіміздің іші. Ал мына жерде детская комната, балдарға арналған осындай керемет хаки цветпен жасалынған бұл детская комната. Және мына жерде енді тағы екі бірдей жатын бөлме қалды. Бөлмелердің бәрі жаңа айта кеткендегідей, мінекей, бұл да өте жап жарық осындай кең жатын бөлме. Бұл уже спальнялардың бәрінде батарея орнатылған. Где надо теплый пол, где не надо батарея. Мынау тоже жатын бөлме. Мінекей, осындай тамаша үй, толық обзор жасап біттік. Әрбір қазағым осындай үйлі болсын. Мінекей, баршаңызға осындай тамаша үйлер жұғысты болсын.